Сыр шертеміз тарихтан. Егер біз тарих жайлы айтатын болсақ, міндетті түрде мұнай жайлы айтамыз. Ең алғашқы рет Жаңаөзен қаласында мұнай 1964 жылы табылған болатын. Сонымен көрініс, 1964 жыл сол мұнайды тауып алған екі жігіт. Картоп егейік, картоп егейік. Картоп жердің сен! Не мұнау? Ақшаң еш шығады ғой. Ей, мынау кеше біз еккен баклажан бар ғой, сол күннің ыстығынан еріп сыртқа шығып отыр ғой. Ей, мынау деген қара сұйық майлы жердің астынан шығатын зат. А, мынау деген қара сұйық майлы жердің астынан шығатын зат. Ту, сен бір жолың болмайтын жігіт екенсің. Алдында анау картоп егейік деп Жезқазғанға бардық. Темір шықты. Жақсы Қарағандыға бардық. Көмір шықты. Түркістанға бардық. Қала шықты. Алматыға бардық. Метро шықты. Петропавловский тоже ничего не вышло. Шаршадым мен. Кетші жүрегі. Кетші. Не істейсің? Мынау біздікі? Нихау! Аманшылық нихау дейді ма? А, қазақтар, ол нәрсені біздерге сатыңыздар. Сосын өңдеп қайтып өздеріңе екі есе баға сатамыз. Қалай, келісесіңдер ма? Айттың ғой, мана бір ақшаң іш шығады деп келсе, кейін алдап алмай қоямыз. Құрметті достар, Жаңаөзендегі кішкентай балалар жеті атасының тарихынан көрі мұнайдың тарихын беске біледі. Сіздермен бірге болған мұнайдың да сұрауы бар дегенді ұстанатын жаңаөзендіктер. Рахмет. Білеміз Жаңаөзен мұнай мекені.